Саламатсыздар ма, құрметті телекөрермендер. Музафар Алимбаевтың өмірі туралы, өнері туралы телехабарларымызды жалғастырамыз. Музафар Алимбаевтың өнері туралы айтсақ, балашағын еске алуға тура келеді. 1982 жылы облыс радиосында журналист Кузьма Семенович Тюрин орыс тілінде «Песни радости» деген радио хабарламаны дайындады. Сол кезде Кузьма Семенович Музафар Алимбаевқа естеліктеріңізді жазыңыз деп сондай ұсыныс береді. Музафар аға Павлодар облысы радиосына өз естеліктерін жібереді. Ол естеліктер Кузьма Семенович Тюриннің жеке қорында сақталған. Естеліктерінде Музафар аға былай жазады. «Моя мама знала множество легенд, сказок, достанов. До сих пор во мне звучит убаюкивающая спокойная мелодия ее колыбельной песни, которую она пела, каждый раз придумывая новые слова, часто вклинивая мое имя в ткань стихов». Біз неге орыс тілінде оқыдық? Себебі осы өзі Музафар аға жазған сөздерін сіздерге айтып жеткізейік деген мағынамен. Әрі қарай Музафар аға былай жалғастырады. «Моя мать пела мне не только колыбельную. Она наизусть читала Абая, Султан Махмуда Турайгырова, Сабита Дуентаева, пела народные дастаны Еңлік Кебек, Қалқаман Мамыр. И, разумеется, я это воспринимал как должное, потому что это была моя мать. Но сейчас я понимаю, что она была не только исполнительницей песен и рассказчица, но и сама сочиняла стихи, сказки. И, как правило, они посвящались событиям радостным и наоборот. Мать никогда не заставляла нас заучивать, зубрить, но ее пример говорил нам: знать это прекрасно». 15 жасар Музафардың өлеңі алғаш рет Павлодар облысы газетінде, «Қызыл ту» газетінде жарық көреді. Осы өлең Максим Горькийге арналады. Ақын алғашқы кітабы «Қарағанды жырлары» 1952 жылы басылып шықты. Осы кітапта ақын кеншілерінің тұрмысы туралы, еңбектері туралы айтады. Одан кейін «Құрбыма өлең» жинағы, «Биікке биікке» балаларға арналған өлеңдері, лирика, «Менің Қазақстаным» деген поэмасы, «Жылдар жырлар» өлеңдер, «Көргенім көңілде» деген эссе очерктер, «Өшпес от» дастан мен өлеңдер, «Халық ғажап тәлімгер» қазақтың мақал-мәтелдер және тағы да басқа көптеген басылымдар шығып, қазақ елінің арасында кеңінен тарады. 1958 жылдан бастап 1986 жылға дейін Музафар аға «Балдырған балаларға арналған» журналды басқарады. Сол осы журналдың бас редакторы болады. Сонда қазақ балаларын осы журнал арқылы әлемдегі балалар лирикасымен, литературасымен, әңгімелерімен таныстырады. Және де Музафар аға балаларға арнап «Менің ойыншығым», «Отпен ойнама», «Орақ олақ», «Шындықсан шымыр боласын» деген кітаптарды жарыққа шығарады. Және де Музафар аға көркем аударма саласында Пушкин мен Лермонтовтың, Юлис Фучиктың, Маяковскийдің, Фирдоусидің өлеңдерін қазақ тіліне аударады. Ал ақынның өзі шығармалары 38 тілге аударылады. Ал 1982 жылы «Аспандағы әкпе» деген балаларға арналған өлеңдер жинағы үшін Музафар Алимбаев Абай атындағы мемлекеттік сыйлығына ие болады. Музафар Алимбаевтың өлеңдері көбісі әнге айналады.
халықтын арасында ақ сұңқарым, ақ маңдайлым, маралдым деген өлеңдер көпке тараған және арғашанда шырқалатын болды. Мұзафараға еліне жиі келетін. 1983 жылы жанында ақын Туманбай Молдағалиев бар, жазушы Тұрсынбек Кәкішев, Сырбай Мәуленов соғыслермен бірге осы Павлодар өңірін аралады. Алдымен Заря совхозына барады, және Шақат совхозына барады, Маралды совхозына барады. Сол Маралды совхоз өңірін түгелін аралап, одан кейін Қызылтанға келеді. Осы түгел ауылдарда ол өзінің шығармашылық кештерін өткізеді. Шығармашылық кештеріне көп деген жан-жақтан адамдар жиналатын. Мұзафараға осы Павлодар өңірінде қандай жаңалықтар бар, оны түгелін біліп отыратын. 1969 жылы январь айында Павлодар трактор заводынан 1000-ші трактор шыққан. Сонда Мұзафараға, Қызылтуға «Шүйінші» деген өзін өленін жібереді. «Шүйінші» біздің Қазақстан тракторымыз шығарды деп сондай өленді жазады. Осындай жерлестермен кездесулер 1993 жылы болған, 2011 жылы болған. Арғашанда Мұзафараға жылы лебізін айтып, өзінің шығармаларын оқитын жиналған халыққа. Ақындық абырой биігіне көтерілген, өшпейтін із қалдырған аса көрнекті ақын, жазушы Мұзафар Әлембаевтың өмір жолы, шын өнер жолы, ақынның бақыт жолы деп айтуға болады. Мұзафар ағаның шығармашылықтары қазақ тілінің байлығын ерекше көрсетеді. Ана тілі ақ сүті деген өлеңінде ақын былай жазады. Тіл әкең, тіл шешең, анаңның, атаның қадірін білмесең, кім болып атанғансың сен? Осы ажарлы жүректің түбіне дейін жететін сөздермен біз Мұзафар Әлімбаев ағамыз туралы бағдарларымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.